Ал парламент мәжлісінің депутаттары АЭС құрылысын Қарағанды облысының медицина саласы өкілдерімен кездесуде талқылады. Мамандар атом электростанциясын салу ерекшеліктері, оның экономикалық және өндірістік ықпалымен тиімділігін талдады. Одан бөлек энергия тапшылығы кесірінен тек қалаған емес, ауыл шаруашылығы да зардап шегетіні айтылды. Үлкен экономиканы қарасақ, біздің электроқуатымыз тоқтап қалса, біздің өндірістеріміз тоқтайды ғой. Оны қарапайым халық та соны өзі түсініп жатыр. 500-600 адам жиналады. Бұл үлкен мамандар біріншіден. Біздер мына ядролық энергетиканы айтып жатырмыз ғой, жаңаның өзінде біздер әңгіме қарастырып жатырмыз. Ядролық медицина деген де ұғым бар. Қазір оны дәрігерлер де пайдаланып жүрген сәт бар.